тіпті ендіше дәл қазір сюжеттен толығырақ көрейік. Болашақ ертеңгі емес, бүгінгі әрекеттерге байланысты. Қайырлы таң көрермен, біз ешқандай да шетелде емес, біз бұл Талдықорған қаласындағы Назарбаев зияткерлік мектебі. Әлемдегі ең элиталық жоғары оқу орны Гарвард университетіне шақырту алған Сезім есімді оқушы осы мектепте оқиды. Бүгін онымен жақынырақ танысамыз. Әлемді тамсандырған Гарвардқа түсу әркімнің қолынан келе бермейді. Мұнда білім ғана емес, қоғамдық белсенділік пен ерекше идеялар маңызды. Әр оқушының жағдайы ерекше. Біреуі олимпиадалық жетістіктерімен ұнатады, біреуі өзінің бос уақытын айналысатын істерімен жақсы көрінеді комиссия алдында. IELTS деген емтихан ол жалпы ағылшынын тексереді. Одан кейін SAT деген емтихан ол математика мен критикалық ойлауды, мәтін талдауды тексереді. Гарвардтың өзінің жеке 3-4 эссесі бар және негізгі эссе бар. Ол адамның мінез құлқын сипаттайды, яғни өзінің қандай оқушы екеніңді таныстыруың керек. Яғни бұл университет үшін нақты дайындалудың қажеті жоқ, тек өзіңді жеке тұлға ретінде дамыту керек. Иә, талапты жастың белсенділігін достары мен ұстаздары ерекше бағалайды. Қоғамға жанашыр оқушы еріктілердің қатарында. Деректі фильм көргенді және түсіргенді жақсы көреді. Өз мектебінің президенті де болыпты. Қазіргі заман мүмкіндіктер заманы, яғни жасаймын деген адамға барлық жағдай жасалған. Уақытты пайдалы өткізсе деп тілеймін барлық көрермендерге, барлық адамдарға. Екінші кеңесім, қоғамда көшбасшы болу керек. Әсіресе қазіргі жастар, жалпы халық бізге сеніп отыр. Менің ойымша тек қана Қазақстан емес, әлемдік көшбасшы болу керек деп есептеймін. Қазақстанның басқа бұрышында, әлемнің басқа бір бұрышында болып жатқан мәселелерге бейжай қарамай, оларды шешуге бір үлесімізді қосуымыз керек. Уақытты тиімді қолдана алатын, креативті ойлайтын, дисциплина сақтай алатын, және де кең ауқымды ойлайтын тұлға болуға тырысу керек. Нәтижесінде элиталық оқу орнына түсесің деп ойлаймын. Абай атамыз айтады ғой, бір бала ішсем жесем деп туады, бір бала көрсем білсем деп туады дейді. Осы мен Сезімнің бойынан көрсем білсем деген қасиетті байқадым. Табандылығы, ізденімпазылығы төменгі сыныптардың оқушыларына жаңағы үлгі болып, олардың да мақсаттар қоюына түрткі болды деп ойлаймын. Жалпы осындай әлемнің алдыңғы қатарлы оқу орындарына түсуге кез келген оқушылардың мүмкіндіктері бар. Қатарластарынан оқ бойы озық оқушының болмысы ғана емес, есімі де ерекше. Информатикаға қатты қызығатын Сезім болашақта ақпараттық технологиялар саласында еңбек етсем дейді. Осы менің қызмет етейін деп жатқан болашақ салам Қазақстан үшін өте маңызды, әрі көкейтесті бір салалардың бірі. Себебі әсіресе осы пандемия кезінде бірнеше мәселелер пайда болды, яғни оқу, медицина болсын, жалпы бірнеше салаларда. Жалпы Қазақстан бойынша емес, әлем бойынша көптеген мәселелер туды. Қазақстанға қайтып оралған кезде жалпы осы оқу саласында оқушылардың бәріне қолжетімді бірдей сапада білім алуына қол жеткізгім келеді. Ауылдық жерлердегі балаларды жоғары сапалы білімге қол жеткізсек деген ойдамын. Иә, талабы таудай бозбала елге қайтып оралам деп уәде берді. Туған жерге адал қызмет ететін жастардың қатарын көбейтпек. Осында енді